билік институттарына мықты оқыған тоқыған тұлғалар келетін болса, ұлтшылдық сөзі қалпы алтына шығады. Ұлтшылдықтан қорқуға болмайды. Қазақ ұлтшылдығы ол фашизм емес, қазақ ұлтшылдығы ол расизм емес, қазақ ұлтшылдығы ол біреуді кемсіту емес, қазақ ұлтшылдығы ұлтыңды сүю деген мағынаны ғана береді. Сол ұлтқа қызмет ет деген сөз. Одан қорқудың қажеті жоқ. Керісінше қазақ ұлтшылы болуға күресуіміз керек. Қазақ ұлтшылы болуды мәртебе тұтуымыз керек. Мәселен, Түркияда түріктерде түрік ұлтшылдығы деген нәрсе бар. Мынау 1903 жылы Мысырдан Түркияға келген Қазанның зиялысы болған Қазан татары. Ол керемет кітап жазады. Кітабының аты «Үш саясат» деп аталады. Ол ұлтшылдық, түрікшілдік, мұсылманшылдық дейді. Бұл 20 ғасырдың басында болған атақты идея. Оны алаш қайраткерлері де қалыптастырды. Оны бүкіл мына Түркістан халықтары, Түркістан деген бүгінгі Орта Азия. Оның ішінде қырғыз да бар, өзбегі де бар, қарақалпағы да бар, түрікмені де бар. Барлығы тұтынған ортақ ұғым ұлтшылдық болды. Сондықтан осы ұлтшылдық мәселесін қалпына келтіруіміз керек. Одан қорқатын нәрсе жоқ. Сондықтан ұлтшыл болуға мақтануымыз керек. Демек, ұлтшылмын десем, мен басқа ұлтқа да құрметпен қараймын. Әрине. Өз ұлтымды сүйем, басқа ұлттың тіліне де, мәдениетіне де бәріне құрметпен қараймын. Енді 20 ғасырдың басына бір оралайық. Мәселен, ұлтшыл болған тұлғалардың құрамында Алаш партиясында 15 министр болатын болса, үкімет құрылған кезде, оны орынды өзге ұлттар мен этностарға берді. Одан кейін Алаш құрамында мықты өзге ұлттар болды. Мәселен, биыл қазақтың 1000 әні, 500 күйі деген атақты кітаптың нотаға түсіп сақталып қалуына 100 жыл. Сол кітап жасаған Александр Затаевич. Ол Затаевич Қазақстанның нөмірі 1 халық артисі болды. Берді, еңбегі сіңді. Мәселен, Потанин, Григорий Потанин алаш қайраткерлерінің досы болды. Оның 80 жасқа толуына орай Ахмет Байтұрсыннан бастап барлығы өлең жазды. Оны құрметтеді. Ол қазақтың үлкен досы болды. Алаш партиясының құрамында тілектес, ниеттес болған азаматтар. Сондай азаматтар болған кезде бұларды қалай ұлтшыл дейсің мысалға? Бұлар ұлтшыл болды. Соларды да құрметтеді. Олардың ешқайсының мәселесіне араласқан жоқ. Және Алаш партиясының конституциясында болсын, шартында болсын жазылды. Бұл елде тұратын өзге ұлттардың дініне, тіліне, дәстүріне ешқандай қол сұқпайды деді. Яғни олардың емін еркін өмір сүруге мүмкіндік берді. Араласқан жоқ. Бұл енді ұлтшылдықтың ең керемет үлгісі, сипаты. Бұл